Şarı kürmetli körermender, apta sayın bizden bağdarlamada tek mıhtılar sayısı katsude. Bugünkü katsuşlardı dizimde görüp men tan kaldım desek de boladı. Jene sizlerge unaytına eşküm aynım jok. Bol Jıldızlı Jekpe-Jek, hoş geldinizler. Olar tañdawdı özleri jasadı. Demek astarında ülken mən bar. Kos hitmen, kim mıhtı degen suraktan şaşağanda şar. Jene bugün biz sol suraktın cevabını tavamız, nüktesini koyamız. Aldımen, Jıldızlı Jekpe-Jek'ten ережесімен tanısıp olınızlar. Birinci кезеңде қос бірде орындаушы өз репертуарындағы әнді шырқайды. Екінші кезеңде қарсыластың әнін орындайтын болады. Үшінші кезеңде бағдарламамыздың бас модераторы Мейрамбек Беспаев мырза таңдап алған әнді олар тапсырма ретінде орындап шығады. Және үш кезеңнен кейін қазылар алқасы өз ұпайларын береді. Ұпай сандары тең түскен жағдайда бас модератор Мейрамбек Беспаев мырзаның шешуші дауысы негізгі рөлді атқаратын болады. Ереже түсінікті болды деген ойдамыз. Олай болса, қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Продюсер Эрик Тастанбеков. Айтыскер ақан Айнұр Тұрсынбаева. Сазгер Арман Дүйсенов. Әнші, жыршы Айгүл Елшібаева. Күйші Асылбек Еңсепов. Сазгер Ринат Гайсин. Және де бағдарламамыздың бас модераторы Мейрамбек Беспаев. Сонымен құрметті көрермендер, тағатсыздана күткен сәтке де келіп жеттік. Үш кезеңнен кейін нағыз мықты орындаушыны анықтайтын боламыз. Бірақ та ескерте кетейін, бүгінгі жобамызды сайыс ретінде емес, хиттердің шеруі ретінде қабылдағандарыңыз жөн болады деген ойдамыз. Олай болса, қос бірде орындаушыны ортаға шақырайын. Сіздердің әрине қошеметтеріңізбен оң жақта төрешілердің оң бағасын алмай кетпеймін деп отырған Төреғали Төрәлі. Қошеметтеріңіз және Төреғали Төрәлінің қолдаушылары да келіп отыр бүгін біздің студиямызға. Мен сәлем деп едім, сен қалай деп жүрсің, мен сен ойлап едім. Ең алғашқы ән жарысқа қатысуым, Алла берсе, бұған дейін мен ешқандай әннен жарысқа, сайысқа, додаға түсіп көрмеппін. Оның үстіне жанды дауыста деген тақырып қазір біздің Қазақстанда ауқымды тақырыптардың бірі болып тұр ғой әншілердің арасында. Мен кішкентайымнан айтыста жүргеннен кейін, айтыс деген үлкен мектеп мен әбден пісірген сол жер сияқты. Біз бір-бір жекпе-жек дегеннен қарсыластан қорқу дегенді, болмаса соны мысы басып кетеді ғой деген этаптардан, сатылардан мектеп кезінде жүріп, оқушы кезімізде өтіп кеттік. Сондықтан аса бір жеңем дегенде құлшыныс жоқ, мен жеңілем дегенде ниет жоқ. Бұл жерде сондай достық кездесу болады деп ойлаймын. Әншілердің бір-бірімен кездесуі, бір-бірінің әнін айтуы. Мен білуімше ол жерде жастардың ішінде санаулы ғана сияқтымыз. Эстрадаға кеше келгендердің қатарында мен өзім былай толықтай ресми түрде 2015 жылдан бастап эстрада сахнасына келіппін. Сонда қарасам, өте тез, өте жылдам уақытта сахнаның былай айтқанда майталмандарымен бірге жарысқа түсудің өзі түсінген адамға бір үлкен бақыт, үлкен жетістік деп ойлаймын. Сондай аты елге таралып кеткен бізден бұрын қаншама сахналарды тоздырып қойған әншілермен бізді бір сахнаға шығарып жатса, осының өзі жеңіс сияқты. Осыдан асқан жеңіс керек жоқ сияқты. Сондай-ақ сол жақта қарсыласты ойсырата жеңбей қайтпаймын деп отырған Қайрат Нұртас. Қарсы алыңыздар. Қайрат Нұртас өзінің қолдаушыларымен, жанкүйерлерімен келіп отыр. Сол ісім
басында уақытым болмай, енді көп нелер алып қойғанбыз, мерекелерге ұсыныстар келесін алдын ала алып қойғанбыз. Шынында сам Мейрамбекке қарсы біріншіден осы жобаға қатыстым. Себебі менің жәлі уақытымды аз етті қыз еді. Мейрамбек ағамыз Қайрат жаған қатыса қой деп. Енді бұл ағамыздың бір сөзін жерге тастамаймыз ерқышан. Себебі мен бала кезімнен Мейрамбек ағаны тыңдап, осы қысының үнін ерімдерін үйреніп асылы өскен баламыз. Бірақ жалпы қазір өзімнің бөлек өзімнің бағытым бар, Құдайға шүкір. Бірақ осы кісіден бір үйренді, көп сабақ алдық, үйренді. Мәселе ода да емес, халық сыйлайды ағамыз. Сондықтан осы жобаға қатыстым негізі. Өзіме сенемін, қанша жыл болды сахнада жүргенімізге. Осындай үлкен жарыстарда, байқауларда көбісіне қатысқам. Екі жұлдыз бар, Саз әлемі бар. Олардан да жақсы жүлделерді алып келе жатырмын. Бірақ бұл сайыста да жеңем деген ойым бар, шынымды айтсам. Себебі мен өзіме сенімдімін, дауысым қойылған. Я люблю тебя. Тәжірибенің арқасында, мысалы көп жерге кеш бергеннің арқасында шығар, өзіме сеніп отқан қарсыласым Төреғали Төреәлі. Бауырым, міне бауырым. Сәттілік тілеймін. Толқыған кездер көп болады. Әсіресе сахнаның алдына шыққан кезде сені хабарлап. Бірақ ең қызығы, ең күштісі адамға күш беретіні, халық қолдап жатса, шыққаннан бастап сен үшін жанын беріп өзін көрді. Сол кезде сен ештеңеден қорықпайсың. Әнің басталады. Ең бастысы сені көрек өзіңе. Енді жекпе-жек. Дайындықтарың қалай жігіттер? Қайрат, сенен бастасақ. Дайындық әдемі, жақсы. Ең бастысы үлкен кісілерді, қадірлі азаматтарды көріп отқаныма қуанып отырмын. Рахмет сіздерге, баршаңызға келгендеріңізге, алтындай уақыттарыңызды бөлгендеріңізге. Ал Төреғали, өзіңде дайындық қалай? Рахмет. Дайындық енді жақсы, жақсы деп айту керек, жоқ деп айтуға болмайды. Бірақ негізі ашығын айтқанда біз дайындалған жоқпыз. Бұл енді ерекше бір әдіс тәсіл ғой негізі. Қарсыласты әлсіретудің, е? Дайындалмадым деп, бірақ та соңына жарып кетеді. Бұрын айтыста айтатын едік қой, қарсыласты әлсірету үшін дым дайындық жоқ, ештеңе айта алмаймын деп. Бірақ бұл жерден шынымен де Қайрат екеуімізді бір жарыстырудың, бір салыстырудың ешқандай керек жоқ сияқты негізінде. Мен дайындық, дайындалып, бір сол жерден бір бәйге алып кетейін деп, болмаса мен бір жеңіп кетейін деген ешқандай бізде ішкі настрой болған жоқ. Жақсы. Енді бұл халықтың қалауы. Екі қос бірдей орындаушыны, хитмендерді бір сахнаға түйістірсеңіздер, жолықтырсаңыздар, бір сайыс көрсеген қалай болады екен дегенде. Енді әлеуметтік желіде, сұхбаттарда аға мен інісіңдер, дұрыс па? Бірақ кейбір азаматтар осы бір жарыс көрсе қалай болады екен дегенде ойда жүргендері бар. Солардың арман тілектерін орындау мақсатында қос бірдей орындаушыны біздің жұлдыз жекпе-жекке шақырған болатынбыз. Қошеметтеріміз. Кім бастайды? Жас үлкен, жол үлкен қайраған бастасын. Бастаймыз ба? Бастайық. Жақсы, қошеметтеріміз. Рахмет, бүлеш орынға барып жайғассың. Ал Қайреке, өзіңіз бірінші болып бастайын деп жатсыз. Қандай әнді орындаймыз? Жұбатуға арналады бұл әнім деген. Бұл енді төрешті жұбатуға арналатын ән ба? Деп ойлаймын. Жақсы, олай болса қарсы алыңыздар. Бүгінгі бағдарламамызды ашатын Қайрат Нұртас, кеттік. Қайрат Нұртас! Бүгінгі бағдарламамызды ашып берді, жарайсың, браво! Ерекше орында болған сияқты кезектенді қазылар алқасына белейік. Сонымен Арман Мырза, сөз кезегі өзіңізде, сіз бастап берсеңіз, жұбатуға арналады бұл әнім, қалай болды? Енді бағана басында айтып кеттіңіз ғой,
қос хитменді шақырдық деп. Шында да хитмейкер екен бүкіл ел білет, Алтайдан Атырауға дейін жазылған. Сондықтан да жанды дауыста ешқандай қысымсыз, еп-еркін шықты да шашып тұрды ғой ініміз. Сондықтан енді пәлен түген деп айту қиын, енді алдағын Алла білет десек те, енді мен айтып алып қосарым жоқ, мен тек айтарым сәттілік. Жақсы, тамаша. Айнұр ханым. Ән байқауында Қайратқа тисемін деп, өмірімде естімеген қарғысты естіп. Біраз адамға жексұрын болған. Айтайын дегенім, Жамбыл ақынның өлеңі бар. Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым дейді. Яғни, Қайрат халықты мойындатқан әнші, Қайратқа қарсы шығу. Қайратқа қарсы шығу, халыққа қарсы шығу екен түсіндім мен. Қайратқа сын айту, халыққа сын айтумен бірдей екен. Ол кездегі менің бір көңілім толмағаны, Қайратты осындай тірі дауыста өлең айту қажет болғанда, сол байқаудың шартын орындамағаны үшін мен шамалы ренжіңкіреп сөйлегем. Бірақ енді Қайрат көп отпен судан аман келе жатқан бала ғой. Әдетте осы Қайратты алғашқы кезде дала қазақтар ғана тыңдайды. Оқымаған базардың адамдары ғана тыңдайды деген бір пікір шыққан. Осы Ресейден келіп жатқан түрлі концерттер болып жатыр. Кешегі Азия дауысының қазіргі баламасы болып жатыр ғой. Мен өзім көрдім. Қайрат қала қазақтарының мойындатып, сол жаңа пікір айтқандардың біразының аузына құм құйды. Бүгінгі байқауда Қайрат түрлі дауыста ән айта алмайды екен деген бір азынаулақ бір сыни пікір айтып жүргендердің аузына құм құйып тұрған сияқты. Ой, бәрекелді. Енді жаңа да айтып өттім ғой, бұл жердегі алты қазылар алқасының пікірі көп нәрсені шешеді, шешпейді. Ең бастысы бүкіл халықтың 100% деп айтсам артық емес шығар, 100% махаббатына ие болған бала, осы махаббат мәңгілік болсын тек қана. Ой, бәрекелді. Ринат мырза, сөз кезегі өзіңізде. Ақын ханым айтты, енді сазгер мырза не дейді екен? Енді сонда ол сынайтын уақыт емес, сынайтын бағдарлама емес сияқты. Өйткені екеуінде сонда маған жақын адамсыңдар. Екіншіден бірақ қағаз біреу, конверт біреу. Иә. Салыстыруға деген бір мүмкіндік жоқ сияқты қазір. Өйткені шынында сен халықты мойындатқан әншісің. Жүрегің деген өзіміздің халқымызбен бірге соғатын бір жүрек. Мен сені өте жақсы көремін, білесің. Сол үшін сәттілік. Әрқашан да әрдайым осындай әндерді шынында хит болып шығарып, қасындағы бауырларын отырған ақындарым, сазгерлерін аман болсын. Осындай әп-бәлем әндерді тек күнделікті болсын, ай сайын болсын, жыл сайын болсын шығарай бер. Жақсы. Қазылар алқасы тарапынан тағы да пікір білдіруші ниеттілер бар ма? Енді жаңа Айнұр айтып жатыр ғой. Халық деген Алланың бір әді деген сөз бар ма негізі? Соған түйіндеп отыр ғой. Бірақ енді мен Қайраттың бақшаба ма, бапшама ма дейді ғой. Бабы болса да бақ шаппаған әншілер бар да. Бірақ соның қасында Қайраттың бағы шапқан әншілер бағалаймын өзім. Сонда екіншіден мен Қайраттан күтемін дәстүрлі әнші ретінде. Қазақтың халық атамамыздан келатқан дәстүрлі өнердің жалғастырушы ретінде Қайраттан мен сондай дәстүрлі әншілердің профессионал жете алмаған әнін бір шығарса деген сондай тілек айтамын. Жақсы. Ал енді Мейрамбек мырза, өзіңізде қорытынды. Енді оған қазір уақыт келеді, Айгүл, асықпа. Біздің жігіттер шын дүлділдер бұндай додаға түскен кезде өзінің дүлділігін қазір көрсетеді. Уайымдама, Айгүл. Қайраттың халыққа деген махаббаты, халықтың Қайратқа деген махаббаты өшпейді деп ойлаймын бұндай талантты Құдай берген кезде. Тартып алуы өзін өшірді, бәрімізді көз алмай қарайтындай қылып баурап алды. Сондықтан шын жұлдыз екенін дәлелдеп отыр Қайрат бүгін. Мен өте қуаныштымын.
Рахмет. Біз мен тағы да бір ескертіп айта кетейін. Біз бір жерде бір-бірін тағы да айтайын. Екі бауырымыз шақырып алып, додаға беттерін қызылған қылып, болмаса ортасына от салайын деп отқан жоқпыз. Біз кішігірім әдемі мини-концерт көрейін деп отырмыз тірі дауыста. Күй шеру. Сондықтан жігіттердің өздерінің бүгін еркінде бәрі. Қалай бізді қуантатыны бәрі. Құдай қаласа әлі талай-талай концерттерін бере жатады. Алды ән сапарлары көп. Бұл жігіттердің бағы әрдайым жана берсе екен деп тілеймін, болды. Рахмет. Қайрат, өзіңнің орныңа жайғаса берсең болады. Қолдаушылардың жанына, ананың жанына. Қайрат топтасын шығарып салайық. Ал құрметті көрермендер, өз кезегін күтіп отыр. Алдарыңызда Төреғали Төрәлі. Қарсы алыңыздар. Бірден сұрақ. Төреш, қандай ән айтамыз? Төрешіңді айтамыз. Бәрекелді, бұл енді таныстыру десек те болады. Қарсы алыңыздар алдарыңызда Төреғали Төрәлі. Қайнар Алагөз Төрешің. Естен кетпей қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Болам менде сендей жұлдыз, әй көресің, көресің, әй көресің. Қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Олам менде сендей жұлдыз, әй көресің, көресің, көресің. Сен маған жоқ деме, өкпелеме, сен мейіл өкпеле. Мен біреумін жерде де көктеле. Жаным, жаным, жаным. Жүрсің тек сен, жаныңа жетсем, келіншегін етсем. Олам қателесіп кетсең, мен төрешің, төрешің, төрешің. Қамы алсаң, жігіттің көресің. Түрішіңе бір күні көнесің. Жаным, жаным, жаным. Қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Олам менде сендей жұлдыз, әй көресің, көресің, Кезек енді қазылар алқасында. Арман мырза, пікіріңіз болсын. Біздің жігіттер бірінен бірі өтіп тұр ғой шіркін. Қазағымызда осындай әншілер көп болса, қазақ әні тек осы еліміздің көлемінде ғана емес, қазақтың әнін күллі әлем шырқайтын дәрежеге жетеміз деп мен кәміл сенемін шынымды. Айгүл ханым, пікіріңіз. Енді
şimdi ayıtsak, kazırge jastardın arasında estradının iki akulası oy, bulay arası. Sonuqta men Mekeu'nün özündük jas bol atıra, osunday, halkın ıqlasına bölüngen, men kazır kaysı ulan tutsa da bärin sözüne qosılıp oturum. Men qosılğasın bitti oyun, dasturlanış, sonuqtan qabılda, men oylayım, sonuqtan bular halkın özünün estrada bağasını alğan jigitter. Sonuqta men özüm eşqanday konkursqa qatıp bular sınap atırım de oylayıp otqan joqım, kadimdek. Bir ән тыңдап өзім бір көңілді кешке келгендей сезініп отырмын. Айнұр ханым, қазір алғасын пікірін қорытындылар жүрсеңіз. Төреғали, менің тануымда ең алдымен айтыскер ақын, және аншамын шақын емес, Айна Тұрсынбаева мен айтысқан ақын. Оо, бәріміз қарапайымдар жиналып қалдық. Жалпы, біздің енді әншілердің арасында ақын болып, ақындардың арасында әнші болып жүрген жігіт айтыста жүргенде барлығы айтатын, сен негізі орның осы эстрадада әнде, сен әннің саласына барғаның дұрыс деп көп ақыл кеңестер айтылатын өзіне. Мына ән саласына келіп, Төреғали өзін мойындатты. Әнші ретінде мойындатты, халықтың алғысын алды, батасын алды. Бұл жерде енді жаңа біз Қайратты айтамыз, Қайрат шындығында да ерен еңбекпен осы Қайрат деген дәрежеге жетті. Төреғалидің жолы Қайратқа қарағанда жеңіл болған сияқты. Төреғали шықты да жарқ ете қалды, себебі осы Қайрат алдындағы ағаларының алдындағы осы хит әншілердің жолын жалғастыру Төреғалиға оңай түскен сияқты. Өзіндік қуаты бар әнші, сауаты бар әнші, өлеңдері бірінен бірі өтеді. Осы жерде ақыны да міне сазгері қасына келіп отыр, осындай мықты ақын жігіттердің жанында жүргендігінен шығар Төреғалидің әндерінің сауатты шығатындығы, халықтың арасына тез таралатындығы, және сөздерінің, ана сөзімнің қыл сыймайды арасына деп Сүйінбай ақын айтпақшы, сөздерінің бәрінің әдемі өрнектелетіні шығар деп ойлаймын. Осындай тәтті ән үшін, сәтті ән үшін үлкен рахмет. Тәтті ән үшін ерекше. Мейрамбек мырза, сізге дәл осы Айнұр ханымға ұнаған тәтті ән ұнады ма? Мен енді алып қосарым жоқ, шынымды айтсам. Екі бауырымды енді кәдімгі сақадай сай, кез келген сахнаға, кез келген уақытта қай додаға қоссаң да бәйгенің алдын бермейтін жігіттер ғой. Соған көзім жетіп отыр, мен өте қуаныштымын. Ырзамын. Рахмет. Төреғалиді қолдаушылардың жанына шақырамыз. Рахмет. Қолдаушылар, күтіп алыңыздар Төреғалиді. Көтеріп жатқандарыңызға рахмет. Ризамын. Құрметті көрермендер, бірінші кезең артта қалды. Біздің қатысушыларымыз екінші кезеңге дайындаламыз дегенше, ортаға Қанат Үмбетов пен Әлия Әбікенді шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Gül gül
Сонымен, құрметті көрермендер, екінші кезеңді бастаймыз. Және екінші кезеңде бірінші болып ортаға шығатын, әдеттегідей уәделескеніміздей, Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртасты қазіргі қыздардан бір сөзбен сипаттап берші десең, барлығы дерлік романтик дейді. Бірақ та бүгін Қайрат Төреғалидің «Мен романтик емеспін» деген әнін таңдап алыпты. Қаншалықты романтик емес екенін дәлелдей алады, көрермендерге жеткізе алады. Оны қазір біз бәріміз бірге байқайтын боламыз. Қарсы алыңыздар, екінші кезеңді де ашып беретін Қайрат Нұртас. Негізі мен «Дореми» деген әнге тоқталған болатынмын. Бірақ но тоқтай келе, неге «Мен романтик емесін» деген әнін бір-екі рет көрдім, тыңдадым. Солан негізі маған келетін секілді болды. Сосын сол әнге тоқтадым, «Мен романтик емесін» деп. Ұлпан Жолдасов ағамыздың әні. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жап. Ол әнді мен өзімнің жанрымды айтып, халыққа басқаша жеткізем деген ойым бар. Себебі Төрештің айтылымында ол басқаша шығады, менің айтылымында басқаша шығады. Мүлдем деп ойлайым. Қойылымдар ештеңке де қоймаймын. Өзімді көрсетемін тек, өзімнің өнерімді, соланды басқа жанрда орындап, Алла қаласа. Қанша жыл болды мысалы сахнада жүргеніме, қаншама кештер өткізіп, 10 жылдай болды осындай. Абыройдың бәрін жинап-жинап келе, ана жерде байқауда ұтылып қалсаң, оны түсінетін адамдар бар, түсінбейтін адамдар бар дегендей. Қаншама сөз болады, әңгіме болады. Қорқыныш бар. Еңбек етсең ерінбе дейді. Мен қаншама еңбегім бар. Соның арқасында бір жеңем деген ойым бар. Терезесінің дөбіне жағайын башам. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жалап. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жалап. Күзетіп, күнде бармаймын. Тізімнен салқын сөз өтіп, күлбер алмаймын. Көшеңнен күнде жүз өтіп, үлгер алмаймын. Қайталамайық тағдырды, күнменен айым. Мен роман дегенмеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жан. Жүрегім жала. Бірге! Бірге баршамыз. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ
emespin. Жүрегім жалап, төреғали емеспін. Жеңемін бірақ, жеңілгенді жек көрем. Ренжіме жабра. Ал бәрекелді. Ал бірден осы жерде сөз кезеген дәл осы әннің тұңғыш орындаушысы Төреғалиға берейік. Қайраттың әндерінің барлығы хит қой, жалпы хит деген көңілге қонымды, құлаққа жағымды, жүрекке жететін ән. Ол әнін солай құлпыртып жібереді. Оның өзінің табиғаты солай жаратылған. Оның үстіне тәжірибе деген бәрібір. Менің орындауымда тіптен басқаша еді. Қазір стадионда айтатын ән сияқты болып көрініп тұр маған. Енді менің орындауымдағы ән болғаннан кейін ерік мен де шығар деп ойлаймын. Рұқсат етсеңіздер осы әнді, Қайнар рұқсат етсе, Ұлықпан ағамыз рұқсат етеді ғой енді. Мен осы әнді Қайратқа сыйлаймын. Мен романтик емеспін. Әнші, әншісін тапқан сияқты ән. Қайнар, дәл осы жерде алып қосарың бар ма? Жоқ, қосылады, тамаша. Енді Қайраттың қолдаушыларына сөз кезегін берейік. Дәл осы жерде Шахизада ханым отыр, Құрманай ханым отыр. Құрманай ханым, сіз алып қосарыңыз болса, ән қалай болды? Ән әншісін тапты деп жатыр мына жақта Төреғали. Жомарттықтан айтып әнін беріп жатыр. Мен бір сөзбен тоқтардың нүктесін қояйын. Талай қызды жылатқан. Өткен талай сынақтан. Жүрегімді жылатып тұрып, бірақ жұбатқан ол менің Қайратым. Ал енді өзінің жүрегіне төре болып жүрген, әншілердің ортасында бір төбе болып жүрген ол біздің Төреш. Сондықтан Төреш, сен мәрттік істедің. Ерекше қызмет емес, еркекше екеніңді бүгін көрсеттің. Ал ол сөзді мен романтик емеспін деген, негізі сендер романтиксіңдер ғой, просто Қайнардың өзі романтик емес та. Сондықтан ол өзінің сондағанға сөз жерде. Сондықтан Қайнар, қайнап шығатын Қайнарың көп болсын жаным. Ешқандай күмәнің жоқ болсын жүрегіңде, сен мықты ақынсың мен мойындаймын. Бірақ соны жеткізетін, сүйектен өткізетін, әнімен бізді бақыт еткізетін біздің әнші бауырларымыз аман болсын. Дәл осы жерде Гүлзира ханым анасы ретінде, продюсер ретінде бұл әнді қабыл аласыздар ма? Қайраттың репертуарынан келесі жолы біз естіп жатамыз ба? Әрине. Төрештің осы хит әндерінің бірі ғой. Ұнайды. Рахмет, Төреш. Достарың мәңгілік болсын. Қазір керісінше Төреш сіздерден арман әнін немесе өзге де бір хит әндерді жұбатуға арналады сұраса бересіз бе? Екі рет беремін. Өте орынды. Беремін. Жақсы. Қошеметтеріміз Қайратты орнына шығарып салайық. Эфирде жұлдызды жекпе-жек өздеріңіз көріп отырсыздар. Қос бірдей орындау үшін дәл осындай шеберлігінің артуына негізгі себепкерлер ол әрине продюсерлер, ата-аналарына бір қошеметтеп қояйық. Кез келген күресте жеңіске жетудің кілті әбден ойластырылған тактика. Қазір ортаға шығатын орындаушы Төреғали Төреәлі Қайрат Нұртастың ең алғашқы хиті Арман әнін таңдапты. Бұның өзі де бір тактика десек те болады. Қарсы алыңыздар алдарыңызда Төреғали Төреәлі. Қарсыласым маған да баға бере алмайтын шығар. Бағаны халық береді. Бір өте сондай бір қиындау болып тұрған жер. Бұл жерде Қайрат менің аға бауырым, досым деп айтсам да болады. Жанашырым деп айтсам да болады. Көпті көргеннен сұра дейді ғой, көп жасаған емес. Көп көргендерінен үйретіп, әңгіме айтып, ақыл айтып, кемеңгерге де кеңес керек дегендей
көбінесе кеңесін беріп жүретін бір ақыл шағым. Мен жағым пазық жанымда жоқ, қаншерлік қанымда жоқ. Бірақ дегенмен ол елдің сүйіктісі. Танымал болу оңай. Халықтың сүйіктісі болу, ол енді кез келгенге беріле бермейтін сияқты. Мен сахнада жүргенде Қайраттың 12 жылдай болған шығар. Елдің алдында жүргенде. Сол өзіммен қатар бірге жасап келе жатқан оның арман деген әні ғой. Елдің бәрі біледі. Екеуміздің бағытымыз екі бөлек. Әндеріміз де бір-біріне ұқсайды деп айта алмаймын. Бірақ мен мектепте оқушы болып жүрген кезде әнші боламын деген арманымыз да, ойымыз да жоқ кезде. Сол арман деген ән Қазақстанды бір дүрсілдендірді ғой. Өзімнің өмірлік тарихымда, өнердегі бір ән қоржынымда естелік болып қалсын дедім. Сол әнді айтып тұрып, мен де арманыма жеттім бе деген күйді кешкім келіп. Сондай Қайрат Нұртаспен бір сахнада енді бірге ұйықтыресіп, жүнгілесіп болып жарысып жатқан кезде сол бала күнімді тыңдап өскен сол арманды айтайыншы деп шештім. Ортаға кел, алдымен сөз кезегін дәл осы әннің алғашқы орындаушысы Қайрат Нұртасқа берейік. Қайрат, ән көңіліңнен шықты ма? Орындаушылық шеберлік қалай болды? Төрештің өзетпақшы, жаным, жаным болды ғой. Тәтті болды. Сондай негізі Төрешжан өте сондай өзінің бір ән айтқан кезде әдемі иірімдері бар да, адамды бауыра алатын.
Bir kattikler var. Men aytpağan, Armanda men ornamağan, jaldegi irimde de adem öt istedim de, mağan katınadı. Men endi, kalaytam, kalaytsam bolat, men de sağan bulandı berdim bağırın. Негизи экебиздин барлыгыбыз бир-бирибизге го, кылайтсакта бир-бирибизге жарасат турсуз ба баурум, э? Дәл солай. Э, сонтан план сеники, сенин кандай болсун, аның болсун, менге деп ойлоймун. Ар кашанда жолуң ашык болсун, бектен көрүнө бер. Сен жакшы болсун. Сөз кезегин энди Төрегалидин колдоочуларына берсек, кайнар, бир-эки ауыз сөз. Мынакей бүгүн өтө керемет сайыстын, сайыс эмес, керемет кечтин куасы болуп отурмуз. Мынакей Қайрат пен Төреш шынымен өнерде ағалы інілі осы қазақтың өнерпаз жастарының бір үйдің балаларындай тату ауызбіршіліктері мол екенін көріп қуанып отырмыз. Тек қана сәттілік тілеймін, алға баса беріңіздер. Дәл осы жерде Төреғалидің мынау жоғары оқу орнынан бері бірге жүрген достарынан Асылханға берейік. Асылхан, пікір білдірсек. Көп көп рахмет. Енді жаңа Айнұр ханым, Айнұр апайымыз айтты ғой, Төреғалидің ақындығын айтты, Төреғалидің мықтылығын айтты, әншілік жағын өздеріңіз көрдіңіздер. Біздің бір үлкен ағамыз бар, сол жиі айтатын сөз бар, халыққа жағында сүйікті болу бір бөлек, танымал болу бір бөлек деп. Сол мен ойлаймын, Қайрат ағамыз бен осы Төреғали халықтың сүйіктісі. Осы Алла тағала осы сүйіспеншіліктерінен айырмасын деп тілеймін. Тек қана жол өнерде де өмірде де жолдар ақ болсын дейміз. Төреғалидің әншілігі бір бөлек. Біз өнер академиясында актерлық шеберлік мамандығында оқындық. Төреғалидің актерлығы да ол бір бөлек. Дипломы актер негізі Төреғалидің. Мен ойлаймын, болашақта Төреғалиді тағы бір фильмнен немесе спектакльдерден көреміз деп. Бауырым, алға баса бер, жолың ақ болсын, біз саған тілекшіміз. Жақсы, мінекей. Дәл осындай тарапта Төреғалидің қолдаушыларының тағы да пікірін тыңдаған дұрыс шығар деп ойлаймын. Ал Дәулет Бижановқа сөзіңізді деген берейік. Рахмет, Нұрсұлтан. Өте керемет. Енді шыны керек, Қайрош, Төреш, екеуің жарысады, осылай әнмен сайысат, әнмен сайысат деген шақырту алған кезде, біз енді Мейрамбек аға, Арман аға, Ринат аға, шыны керек, бізге бір сұрақ қойылғандай болды. Папаң күшті ма, мамаң күшті ма деген сияқты. Мен ойлаймын, жауабым біреу ақ, атам күшті, аталарымыз күшті, атам баласын. Өте керемет, екеулеріңізге де халық риза, ел риза, демек осы ғой ең керек. Жақсы, тамаша мінекей, біз дәл осылай қорытындыладық. Олай болса, біз Төреғалиді өзінің тамаша орнына шығарып салайық, қошеметтеріңізбен. Енді дәл осы жерде кезек біздің тамаша қазылар алқасында қос бірдей өнерпаздың өнерін тамашаладыңыздар. Енді бір пікір білдіріп өтсеңіздер, алғашқы сөздің кезегін дәл осы жерде мен Асылбек мырзаға бергім келіп отыр. Асылбек мырза. Ата бабаларымыздың әдемі сөзі бар. Асқар тауда асыл көп, аталы сөзден ақыл көп, атадан алғыс алмаған өмірде өтерім асыл боп. Мен ойлаймын, осы Қайрат пен Төрештің өстіп шалқып жүргені сол ата әжелерінің, осы бүкіл халықтың батасы деп ойлаймын. Сондықтан екеуі де мықты, екеуі де хитмен. Қайрат, Төреш, алға. Жақсы. Ринат мырза, сіз сүйемелдеп отырдыңыз, қазір бағаладыңыз, әлеует туралы айтып кетсеңіз. Қос бірдей өнерпаздың. Өте керемет. Қайраттың да өзінің бір ерекшелігін қосты сол Төрештің әніне. Төрештің енді штанда мынау сүйемелдеген кезде, сол кезде бір энергетика деген зат туылады. Сол Төрештің не деген харизма деймін да, не деген энергетикасы, не деген мынау сахнадағы еркіндігі, ол маған да өле беріледі, бір анау бір қалай деп айтайын бізге. Өзім бір соны сезіп отырған, ол деген өте үлкен бір жақсы бір қабілет, әсіресе мынау әртістерде, жалпы мынау сахнада деген аккомпаниатормен бірге бірге болып, жүректеріміз бірге соққан секілді болды. Сонымен Төреш, штанда нағыз талант. Қайратта сенде екеуінің осы кішкентай кезінен дос болғанында қазіргі кезде де бірге жүрсіңдер, аман болыңдар қашқанда. Алла нұры жаусына қашқанда. Ал Мейрамбек мырза, екінші кезең бойынша пікіріңіз, бағасын беріп өтсеңіз. Мен екі жігіттің
Ömürde dos ekenin bilem, önürde de dos ekenin bugün gördüm. Bir-birine degen kurmetin gördüm. Bir-birine önürün silaytının gördüm. Bunda azamattar birazga barat, köpke barat, tarihta kalat de olayım. Rahmet. Sonuçtan dostlar bir-birlerinde silap, her daim kurmette, önürde olsun, sahnada olsun, kay gezde olsa da, осылай аман есен жүре беріңдер. Егіз қоздай бол. Сонымен үшінші кезеңге де келіп жеттік. Қос бірдей өнерпазды ортаға шақырамын. Төреғали Төрәлі, Қайрат Нұртас, жұлдызды жекпе-жекте. Ортаға келсеңіздер. Қайрат өзінің костюмін ауыстырып та үлгеріпті. Төреғали тұрақтылық үшін. Қос бірдей өнерпаз алдарыңызда келді. Миронов мырза, үшінші кезеңнің ережесі бойынша сіз тапсырма беру керексіз. Қандай ән орындайды? Төреш пен Қайрат. Енді бұл жігіттердің енді деңгейін көріп отырсыздар ғой, қандай тапсырма берсеңдер де кәдімгі шемішкесін шағып тастайтын сияқты ғой. Бірақ мен ойлаймын, қанша біздің жұлдыз болса да біздің ретро өлеңдерді, болмаса халық әндерін, дәстүрлі әндерді білу керек деп ойлаймын. Мен бүгін осы екі жігітке бір ретро өлең болсын, болмаса бір мысалға Төреғали сырдың баласы, сырдың бір мақамдарынан бір домбырамен бір көрсем ба дегенде бір ой болып тұр. Егер де сондай бір мүмкіндік болса, жігіттерден бір елдің есінде қалған, жүрегінден орын алған бір әндерден бір шырқап берсін. Жақсы, келістік, тапсырма түсінікті болды деген ойдамыз. Жігіттер, дайындалуға рұқсат, дайындалып берсеңіздер болады. Біздің қатысушыларымызға қосымша шабыт береді деген ниетпен тағы да бір хит уменді ортаға шақырамыз. Қарсы алыңыздар алдарыңызда Ерке Есмахан. Жоқ, жоқ, сені іздеймін, үміт үзбеймін. Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ.
Üçüncü кезеңге дейін, қос бірдей кезеңде біздің Қайрат та, Төреғали да барлық тапсырмаларды мүдірмей орындап шықты. Өздерінің шеберліктерін көрсетті, дәлелдеді. Енді ең жауапты үшінші кезең. Олай болса, қарсы алыңыздар алдарыңызда бүгінгі біздің ерекше үшінші кезеңді бастайтын Қайрат Нұртас ауылды сағын қоянмен. Қабыл алыңыздар. Көктемді сағындым ғой, өткенді сағындым ғой, өзіңмен бірге жүрген көктемді келді. Қайрат, өз орныңа бара берсең болады. Ортаға Төреғали Төрәліні шақырамыз. Sen derge arnaladı sen.
қыздардың бәрі Әй, ассалауна ғалейгім қалайсыздар Менің ұлы даламның айдау тұрғындар ауа Әй, тұрғындар ауа Адәл бүгін керегімде кең сияқты Терезем тектілер мен тең сияқты Көшенің ермегі емес бұл жекпе-жек Көр алмай боп жүрмесін көрші ұятты Әй, негізі өнер алды қызыл тіл деп Айтқанда ау қазақ дейтін ел сияқты Сондықтан да қолыма домбыр алдым Көңілі көрерменнің көл сияқты Әй, бұрында ақындар мен айтызу жем Сайысқан әншілер мен жөн сияқты Жігітке жет өнерде аз дейді ғой Бұлардың бір өнері кем сияқты Әй, мен әнші болаламын олар қоқсап Олар ақым болалмайды Әй, мен сияқтауа Әй, мен сияқтауа Әй, Сенімінен туған елім Шамам шау жұлдызың бұл жанам менді Әм өзір домбырамның шегі болса Аралым күмбір қаққан шанақ елі Домбыра омырылса сағасынан Ойландар онда немен қалар еді Әді мұндай сұмдық болмасын деп Шырқырап жүрген мен бір балаң едім Аралдың ағыйығы дүр атанған Нұр туған мұна менің Бабам еді Нұр туған нұрмаған бет жаңа берген Белгіл оу шайырлардың жалғасымын Аралмын деген жұртқа толғанысмын Ретсіз куәсімін болған істің Кезінде теңіз едім шалқып жатқан Дәл қазір мен жаралы жол барысмын Елім бір кеткен жоқ Ақтуын адалдықтың кірлеткен жоқ Аралдың табанынан су кеткен мен Қалқының жүрегінен жыр кеткен жоқ Біздерге баяғыдан сөз қап келген Жалықпай мен сол сөзді қозғап келем Аралдың басындағы мұңын айтқан Берзен тұғы сол аралдың Бек ұзақ деген Өнерде талант бар таныс болмас Танымал бол алмасаң табыс болмас Әр әнші өз даусымен ән салады Адамда жансыз деген дауыс болмас Тілеймін әншілерге мен сәттілік Көрінген тау ешқашан алыс болмас Біздерге тірімізде бірлік керек Бірлігі жоқ халықта намыс болмас
шын өнерде жарыс болмас өздеріңіз көрдіңіздер, Төреғали тамаша ән шырқады. Кезек өздеріңізде қазылар алқасы Арман Мырза, Айнұр ханым. Айнұр ханым, сізден бір ауыз сөз, пікір. Артынша тағы бір азаматтан пікір тыңдаймыз. Енді бүгінгі байқауда мен ойлаймын, жалғыз тек қана біз ғана емес, бұл залдағы, болмаса Төреғалидің, Қайраттың жанкүйерлері ғана емес, қазір бүкіл қазақ алталаш десек те болады. Осы екеуінің қайсысы жеңілер екен деп тағатсыздана күтіп отырған болу әбден мүмкін. Оның үстіне бүгін Қайрат Нұртас пен Төреғали Төреәлінің алдында төрелік жасап, Мейрамбек Беспаевтың отырғанының өзі бұл байқаудың дәрежесін әлдеқайда көтеріп тастайды. Бұл жерде енді дауыс беруші біз ғой, дегенмен қазір Қайрат дейтін болсақ, Қайраттың артына қалың қазақ тұр, иә? Төреғали қазақтың домбырасын алып шықты. Біз бұл жерде қалың қазақты да домбыраны да ренжітпей, мен ойлаймын, Аттөбелінде азғантай ғана қазақпыз ғой. Сондықтан осылардың қайсысы жеңіледі екен, қайсысын кімді қайсысына жығып береді екен деп, Төреғалидің да өз енді өнерде жүргеннен кейін күншілдер де болады, сыншылдар да болады, иә, ол заңдылық. Сондықтан да Қайрат бүгін құласа екен деп біреудің тілеуі мүмкін. Төреғали құласа екен дейтін мысық тілеулі тағы бір ағайындардың болуы мүмкін. Мен ойлаймын, осы екі жігіттің де бүгін өнердің байрағын желбіретіп, екеуін де келесі турға өткізсе, енді жігіттер қанша уақытты мені тыңдайды, ол мен білмеймін. Мен ойлаймын, осы екі жігіттің екеуінде де дос дұшпандарының алдына таба қылмай, екеуінің де мерейін үстем қылып, бірдей келесі кезеңге өткізу керек сияқты. Айгүл ханым, сіз не дейсіз? Мен эстрадалық бағдарламаға бірінші рет қатысып отырмын, төреші ол. Сондықтан мен өзімнің пікірім, бүгін мен балды мына жанды дауыста бірінші рет тыңдап отырмын, себебі концерттерде білесіздер ғой өзіңіз. Сондықтан мен алуан алуан жүйрік бар әліне қарай шабады дейді, айтулы жүйрік мен едім топты көрсе долданған деген сияқты қазақта бір небір теңеулер бар ғой жүйріктерге арналған. Сол жүйріктердің бүгін додаға, шын додаға түскендегі өзінің бағасын, деңгейін көріп отырмын. Сондықтан менің екеуі де, Төреғали де, Қайрат та менің көңілімнен шықты. Әсіресе дәстүрлі, жаңа маған өзімнің айдыныма қайтып келгендей болдым, домбыраны тыңдағанда. Сонда өзімнің әлеміме қайтып келгендей болдым. Бәрібір менің әлеміме ештеңе жетпейтін сияқты болып тұрады. Сондықтан мен дәстүрлі әнде, мынау жаңағы дәстүрлі әнге, білесіз ғой енді, сол өнердің жолындағы ұстап жүрген бір адам ретінде бүгінгі мынау қазақы өндегі Қайраттың өзінің жүрегімен жеткізген әні де, төрештің домбыраны алып қолынан солау дәстүрден сыр шерткендігі көңіліме ұнады. Сондықтан жігіттер, мен сендердің өнерлеріңе бүгін қанық болдым. Көзім, өзімнің пікірім сіздерге деген 100%-ке бүгін өзгерді. Себебі мен шын өнерде жүрген, өзінде қолтаңбасы бар өнерпаздарды тыңдап отырмын деп ойлаймын. Сондықтан қазақтың хитмен деп атыр ғой, жаңа хитмен жігіттер жасай берсін. Жақсы. Жаңа мен үміт кеткін айтамын деп Төреғали айтып қалды ғой. Мен оларды өлеңді айта аламын, олар ақын бола алмас мен сияқты деп айтып қалды. Қайрат айтты, Төреғали емеспін, жеңемін бірақ. Жеңілуді жек көремін, ренжіме бірақ деп айтып қалды. Қазақтың қай қайсында бойында ақындық қасиеттің табылатындығын Қайрат сол сөзімен дәлелдеп өткен сияқты. Арман Мырза. Маған кейде жаңағыдай әртүрлі сауалдар қойылып жатады. Осы біздің Қайратжан менен Төреғалидің феноменінің негізі сыры неде деп көптеген сауалдар түсіп жатады. Мен бүгінгі бағдарламаға алғыс айтқым келеді. Екі бауырымның екеуінің де мүмкіндігін мінекей бүкіл халыққа тағы да бір рет көрсеткен үшін. Қарап тұрсаң, біреулер кейде жанды дауыста өнер көрсете алатынына шүбә келтіріп жатады. Мен айтамын, эстрадалық бағытта болсын, дәстүрлі бағытта болсын, кез келген жанрда ән салуға қабілетті, және де мынау сөз құдіретін сезінетін ерекше. Қазақтың кәдімгі мынау дидактиканың тілімен айтқан кезде
орфоэпиясын, фонетикасының заңдылықтарын бұзбай, қаймағын бұзбай, жүрек арқылы өткізіп, бір халыққа кәдімгідей жақын өнер көрсеткен үшін де бұлар елдің ең сүйікті әншілері. Ал енді өмірде кәдімгі аға деп ерекше құрметтеп, інілік ізеттерін көрсететіндер ол бөлек әңгіме. Сондықтан да екі жігіт жаңа мен Айнұр мен Айгүлдің сөзіне қосылам, екі жігіт негізінде келесі айналымға өтуге толығымен лайық. Жақсы, енді ол сіздердің дауыстарыңыз шешеді. Алты бірдей төреші отыр, модератор бар дегенде. Мирнаев мырза, қорытынды сөз сізден болсын, артынша дауысқа салайық. Енді мен ойлаймын, осындағы жігіттер, қыздар егер де осылай шешкен болатын болса, мен енді ешқандай қарсылығым жоқ деп ойлаймын. Мен қарсы бола алмаймын да, өйткені екі бауырымда халықтың жүрегінен орын алған. Бұлардың әндері ғасырдан ғасырға кете беретініне күмәнім жоқ. Сондықтан келесі бағдарламада шынында да біздің жігіттер қыздар екі жігітті де көргісі келсе, мен қарсы шықпаймын. Енді дауысқа салсын, егер де екеуі бірдей шықсын десеңіздер, онда екі бірдей орындаушының есімін жазыңыздар. Өйткені сөйлемеген азаматтар да бар дегенде. Қалай жасаймыз? Дауысқа салмаймыз онда. Және бірден келсей, құрметті қазылар алқасы, құрметті Мейрамбек мырза, бұл жұлдызды жекпе-жектің тарихындағы жалғыз ғана бір осындай сәт болатын шығар. Әлде болашақта да дәл осындай оқиғалар қайталана ма? Енді бәрі де мүмкін, бірақ екі жігітті, жігіттер бәрі мәжеді айтып отыр ғой. Үзеңгілес дос болғаннан кейін, екеуінде келесі бағдарламада тағы да бір көргісі келгеннен кейін. Жақсы. Біз қолдаймыз. Төреғали, Қайрат, ортаға келсеңдер. Ортаға, қошеметтен ортаға шақырайық. Қайнар, дәл үшінде бір-екі ауыз сөз айтам дейді. Рұқсат па? Мейлі ғой, үсен болсын, асан болсын, қазақтар ақылды да асау болсын. Мейрамбек Бесбаевтан өнеге алған Қайраш пен Төреш қайдан осал болсын. Жақсы. Дәл осындай тамаша өлең жолдарымен біз бүгінгі бағдарламамызды тәмамдаймыз. Өздеріңіз көрдіңіздер, қос бірдей біздің хитмендеріміз Қайрат Нұртас та, Төреғали, Төреәлі де ширек финалға, келесі айналымға жолдама алды. Құттықтаймыз. Бүгінгі бағдарламамыздағы сайысқа түскен қос өнерпаздың жүріп өткен жолына бір шолу жасап өтсек. Тамашалайық. Жүрегім жалап, Төреғали.
Ренжімеші бірақ Арман адастырмай мен қоя тұр Шалғын қошағында маған жая тұр Жүре сені сақтай алмады Almay bol jürmesin körşü yatta Ey negizi öner aldı kızıl tül dep Aytkanda o kazak deytin el siyaqtı Sonduktan da koluma dombır aldım Köngülü körerminin köl siyaqtı Ey burunda ahındar men aytız ujim Sayısqan әншілер мен жөн сияқты Жігітке жет өнер де аз дейді ғой Бұлардың бір өнері кем сияқты Әй, мен әнші болаламын олар қоқсап Олар ақым болалмайды Әй, мен сияқты ауа Әй, мен сияқты ауа Қол алысып қойыңыздар, және қос бірдей достарға сұрақ. Келесі айналымда кіммен ірімен сайысқыларыңыз келеді? Мен негізі, шынды айтсам, осы кешке, жұлдызы кешке, жекпе-жекке алтындай ағам бар, Мейрамбек Бесбаев ағам шақырған соң келдім, шынды айтсам. Мен өзім жарысу үшін емес бір жағынан өнерімді көрсетейін деп, шынайы шын ниетпен келдім де. Ал енді арғырай негіз айтатын болсам, мен төрешті арғырай көрім келіп тұр тағы да. Осы кеште ән салған, осы кеште бірге болғамызды. Сондықтан рахмет шешімдеріңізге. Бәрі әдемі, күшті. Демек, төреш болашақта кіммен сайысқың келеді? Тағы мен бұл? Негізі, мен жалпы жеңісті беріп, кетіп басам қалай болады? Ереже ортақ, ондай қарастырылмаған енді. Онда мен жеңіс берем сізге. Ондай мүмкіншілік болатын болса. Қайрат, сен жаңа жеңілгенді жек көрем деп айттың ғой өз сөзінде тұр. Ақыры додаға келгеннен кейін, сен шын жүрек болсаң мәреге барон керек деп ойлайым. Сондықтан сенің алдыңда әл жігіттер тұр бұл. Үлкен жарыс бір сендерді бір төмен түсірейін болмаса сені жоғары көтірейін деген мақсат емес. Бар жұлдыздарымыз өзінің мүмкіндіктерін көрсете білуде өші. Сондықтан, құдай қаласа сен әлі талай-талай
көрермен сені әнін тыңдағысы келеді, көргісі келеді. Біз осы жерде отырып сенімен бірге рахаттанып әнін тыңдағымыз келеді. Бірден бас тартуға болмайды, қара тартып кетуге болмайды жүректерге. Жүрек мәреден келу керек, жүрек екен бірінші дәлелдеу үшін. Соттан әрі алда сүрінбеуін тілеймін, Қайратжан. Жақсы, қос бірде өнерпазды да біз келесі айналымда көретін болдық. Құрметті хабар арнасының көрермендері, бұл жұлдызды жекпе-жек. Келесі бағдарламамыздың сандарында сіздер өздеріңіздің сүйікті әншілеріңізді Қайрат Нұртас немесе Төреғали Төрәлімен қарсы бір сахнада көріп қалуларыңызды күтіңіздер, дайын болыңыздар. Жұлдызды жекпе-жектің бүгінгі саны осымен тәмам. Келесі семіде дәл осы студияда сіздермен қауышқанша қош сау болыңыздар дегіміз келеді. Бүгінгі бағдарламамызды аяқтайтын Музарт Лайф тобы. Sen arayla na, bildiğin bar aynala, özünsüz.